Быйыл 201 миллиард тенгеге 27 инвестициялық жоба іске асыру жоспарда. Бұл 800-ден астам адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік бермек. Аумағының 90%-дан астамына түрлі кәсіпорын салынған Ақтөбе индустриялық аймағының былтырғы жұмысымен быйылғы жоспары келесі бейнематериалда. Былтыр облыс экономикасына 1 триллион тенгеден астам инвестиция құйылды. 2022 жылмен салыстырғанда көп көрім өсім бар. Әсіресе өңдеу өнеркәсібіне салынған қаржы көлемі 127%-ға дейін өскен. Көлемі 85 миллиард тенгеге жуықтайды. Жауаптылар үкімет берген жоспарды орындадық деп ауыз толтырып айта аламыз дейді. Жобалардың ірі және маңызды арасында Хромтау ауданында шламдарды қайта өңдеу фабрикасы іске қосылды. Инвестициялардың көлемі 37 миллиард теңге. Сонымен қатар мобильді бұрғылау жабдықтарды шығаратын цехы іске қосылды. Сүт өңдеу цехы, нефтехимия реагенттерін өңдеу өнеркәсібі индустриялық аймақта іске қосылды. Басқармадағылар биылда жұмыс қарқын төмендетпеуге мақсат қойған. 2024 жылы мыңға жуық адамды еңбекпен қамтитын ірі инвестициялық жобаларды іске қоспақ. Осы жылдың жоспары 1,3 триллион теңге болып табылады. Жобалардың арасында осы жылы қосылатын қой жүнін қайта өңдеп, сон аясында жылу материалдарды шығаратын заводы іске қосылады. Осы жылы Хромтау ауданында жел электростанциясы іске қосылу жоспарлануда. Бүгінде Ақтөбе индустриялық аймағында химия өнеркәсібі, құрылыс, логистика, шиналарды қайта өңдеу және ақпараттық технологиялар саласына қатысты 15 инвестициялық жоба іске қосылды. Айта кеткен жөн, қолайлы инвестициялық ахуалдың арқасында қазір өңірде мыңнан астам шетелдік компания жұмыс істейді. Райгүл Еншібай, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.